Тәкәрмен қарай өзіміздің ядролық физика тест нұсқалы жалғастырамыз. Келесі сұрақ мынандай. Уран ядроларының ыдырауының тізбекті ядролық реакциясы жүру үшін қажет емес шарттар. Тура алдыңғы нұсқауда қажет шарттарды айтқан болатынбыз. Қажет емес шарт ол бізде уранның жоғары температурада болуы деп айтқым келіп отыр. Келесі шығарылған сәуленің жұтылған дозасы деп дейін айтамыз. Шығарылған сәуленің жұтылған дозасы деп ол D тең E бөлінген M өлшем бірлігі грей, масса мына жерде енді өлшем бірлігі бізде грей деп аталады. Енді бұл жақта ол демек энергияның массаға қатынасы ғой, D нұсқасы. Енді басқарылатын тізбек, жалпы тізбекті реакция мен басқарылатын тізбектің айырмашылығы неде? Тізбекті реакция ол табиғи түрде жүретін реакция болатын болса, басқарылатын біз оны басқарады екенбіз де өзіміз, жасанды түрде. Сол себептен бұл жерде басқарылатында кішкене айырмашылық бар. Біз оны басқарып отқаннан кейін ол жерде бізде көбею үшін біз оны көбейте де аламыз, немесе тұрақты да қала аламыз. Сондықтан бұл жерде К үлкен немесе тең бірге деп айтады екенбіз. Осын жаттап алу керек. Басқарылатын тізбекті реакцияда осы бірақ сұрақ бар көбею коэффициентіне байланысты. Төменде көрсетілген элементтердің ішінен ядролық реактордың негізгі элементтері болып табылатын. Ядролық реактордың негізгі элементтері болып табылатын ол бізде ол үшін отын болу керек. Нейтрондарды баяулатқыш міндетті түрде болу керек, жылу тасымалдағыш, реакция жылдамдығы реттегіш болу керек, тек турбина ғана кірмейді. Бұл нұсқасы. Жаттап алу керек. Ядролық отын, нейтрондарды баяулатқыш, жылу тасымалдағыш, реакцияның жылдамдығын реттегіш деп айтқымыз келеді. Келесі. Баяу нейтрондардағы реакторлардың ядролық отындары. Ол тек қана бізде біреу ғана болады. Бұл кәдімгі уран біздегі отыны. Уран. Тек қана бір деп жауап берсек қате болмайды. 235-те 92 жаттап алу керек мені. Келесі, мынау оның изотоптары ғой, өзгертілген, Ядролық реакторда жылу тасығыштар қатарына жататын материалдар. Жылу тасығыштардың қатарына материал. Жылу қай кезде тасымалданады деген сұрақ қой. Жылу тасымалдаған үшін оны міндетті түрде бір нәрсе арқылы тасымалданады ғой. Мысалға бу арқылы, мысалға су буы болады ол бізде. Сұйық натрий болады оның буы, одан соң барып ауыр су, осылар арқылы бізде жылу тасымалданады деп айтамыз. Жылу тасығыштар деп келеді. Кейбір сұрақтарда НТ-да келген сұрақ мынау осы 2025 жылы. Ал кейбір жерлерде бізде энергия тасымалдағыштар деп атайды. Ол жерде де бізде сұйық натрий, ауыр су, су буы болса бәрін белгілейміз. Енді төменде келтірілген заттардың қайсысы ядролық реакторларда нейтрондарды баяулатқыш ретінде пайдаланады? Нейтрондарды баяулатқыш болатын болса, ол бізде графит, ауыр су деп жаттап алу керек. Кәдімгі суда болады бізде 2 мен 4 сондай, D нұсқасы. Төменде келтірілген заттардың қайсысы ядролық реакторларда ядролық отын түрінде пайдаланады? Отын болатын болса, уран и плутоний бар бізде отын ретінде қолданылады екен. 1 және 6 дейміз, и кете береді екенбіз дальше. Жақсы келеді сұрақ. Төменде келтірілген заттардың қайсысы ядролық реакторда энергия жаңа айтып өттім, жылу тасымалдағыш немесе энергия тасымалдағыш деп келеді дедім. Дәл осы тест тұр. Ол жаңа бізде айтқан ауыр су, сұйық натрий 4 және 6. Ядролық реакторда баяулатқыш ол бізде кәдімгі су, ауыр су, графит. Бұл жерде мен тек графитті ғана көріп отырмын. Бір нұсқалық екен. Дейміз де кете береді екенбіз. Мұны қарап отырсақ қиын емес. Тек жаттап алу керек. Шатастыратын сұрақтар өте көп ядролық физикада. Мен барлық есептердің барлығын көрсетуге уақыт көп кетіп қалады. Самый важный дегендерді көрсетіп жатырмын. Қалып кеткендер де бар. Сол себептен егер де сізге жаңадай бір білмейтін тақырыбыңыз бойынша нақты дайындық керек болатын болса, менің жекеме жазыңыз, жекеме шығыңыз, бөлек курстар қарастырылатын болады дегім келеді. Келесі 102-ші есепті қалай шығарамыз? Егер атом мұзжарғышы қозғалтқыштың қуаты дейді, мынаның формасын көрсетіп бере салайын. Пәк бізде ПТ бөлінген не деп айтамыз? Осымен шығарады екенбіз. Көбейтілген 100% деген нәрсесі бар. Мына бізде энергия, мына бізде ПТ, Енді энергияны қалай табамыз деген сұрақты қою ықтималдық туындайды. Оны мен алдыңғы сабақта ғана көрсеткем. Ол бізде М көбейтілген N авогадро бөлінген майярлық масса көбейтілген E0. Міне. Фу кеткізіп осыны табамыз. Фу кеткізіп үстінде екеуін көбейте саламыз. Міне тәулік тұр. 24 сағат секунд қайнадыру керек қуат бар. Сөйтіп пәкті таба салады екенбіз. Дәл осы есепті өздеріңіз шығарып стопқа қойып ерінбей вариантын міндетті түрде комментарийға жазып кетіңіздер. Бұл сіздердің активтіліктеріңіз болсын. Енді бүгінгі сұрақ сабақтың соңғы бір
межетіне келейік. Мына бір екі сұрақты қарастырып тастайық. Так. Бұл жерде не сұрақтар бар бізде? Мынандай бір сұрақ. Термоядролық реакция. Термоядролық реакция дегеніміз не? Ол бірінші соны білу керек қой, Термоядролық реакция дегеніміз бұл жеңіл элементтердің бірігіп, ауыр жағдай атом түзу ғой. Мысалға, сутектер бірігеді, гелий атомын түседі. Бұл термоядролық реакция бізде неде кездеседі? Жалпы бұл галактикада бізде жұлдыздарда кездеседі. Жұлдыздардың ішіне жаңағыдай жоғары температурада жеңіл элементтермен бірігіп, ауыр элементтер түседі. Осы бізде термоядролық реакция деп аталады. Термоядролық реакцияны басқаратын қондырғы бізде токамак деп аталады. Ал жоғары температурадағы плазманы салқын қабырғаларға тигізбей күшті монитор үстінде ұстап тұру тәсілін ұсынған ғалымдар, бұл бізде сахар пен там деп айтып кеткіміз келеді. Дәл осы бүгінгі нұсқа талдауды аяқтаймыз. Лайк басамыз, каналға тіркелеміз. Келесі сабақтар тағы да шығады.